Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Окон, және де менің қасымда Орданың жігіттері. Амандасып қойыңдар, жігіттер, қалайсыңдар? Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен Мен бүгін Strong. Шези, мен жаңа видеоға қош келдіңдер деп отырсың. Қалайсыңдар Қомыш. вообще? В общем, достар, бүгін өздерің көріп тұрғандарындай, біздің артымызда үш есік тұр. Бұл не үшін десеңдер, өздерің видеоның названиясынан көріп тұрғандарындай, бүгін біздер дейтін Стронг, Шези, үшеуміз Орданың жігіттері болып, үшеуміз жарысатын боламыз. Яғни бір персонаж салатын боламыз, Хаги Ваги деген, өздерің білетін, қазір Майнкрафтта популярный екен. Жалпы Майнкрафтта ма или жалпы ойындар? Любой жерде популярный ол. В общем, летсплейда қазір хоррор ойындарды, ойын болғандықтан, сол популярный болып кетті. Ой, тілім бұралып кетті ғой, короче. В общем, осындай үш, бізде осындай не бар, үш не деп айтады мынаны? В общем, Айта орын. берсем. Иә. Иә, орын бар, иә. В общем, осы орындарда біздер Осыны салу дейтін керек, короче. Хаги Вагин персонажын салатын боламыз. Бірінші бізде 1 минут, екінші жарыста бізде 3 минут және де үшіншісінде 7 минут қыламыз. 7 Давайте. минут болады. 7 минут или 5 минут, в общем, 7 минут қыла берейік. Мен қазір секундтан бері таймер қосамын 1 минутқа. Қос. Давайте, барлықтарың Давай. неге өз орындарыңа барып алыңдар, мен ортадағын аламын. Сен Давай, қайсысын аласың, Стронг? Мен мына Оң жақтағын ба? Давай, Шей, сен Иә. сол жақта. Дайынсыңдар ғой, иә, жігіттер? Да. Е, короче, өздеріңе бірінші керекті блоктарды алып алайық бірінші, сосын барып уақытты бастаймыз. Давай, давай. Мінекей, достар, біз өзімізге керекті блоктарды алып алдық. Қазір Стронг пен Шейзді бір қарап көрейік, че там, не істеп жатсыңдар? Е, мына төбеде Там, тұр е? ғой. В общем, керекті блоктарды алып алдыңдар ғой, иә? Иә. Алдық, смело. Давай, мен таймер 1 минутқа қойдым, дайын болсаңдар. Уақыт кетті, давай, кетті. Бір біз қазір, мен өзімнің суретімді алып алдым. 1 минут уақыт, бір ақ минут бізде, достар. Так. Қойшы. Иә, бір ақ минут бірінші ойында. Так, 1 минут нормально негізі, по идее. Мен андай кейбіреулер бар ғой, 10 секундта не істейтін бар ғой. Шеше, қойдың ба сен? Иә. Сөйлей бер, қабылда. Әлі уақыт бар, по идее, иә. Так, менде Маған 1 минут дейтін не? Сәл қалды менде. Так. Қанша секунд қалды? Білмеймін, мен таймер емес, ана фотоны қарап отырмын қазір, өзі сырылдайды. А, шырылдай ма? Аха. Так, мына аузын салып үлгермей қалдым мен. Ема. Ема, мына қиын ғой қазір, ема. Так, аузы қандай еді оның, қазір көріп алайын. Так, мына жақта қызыл, қызыл. Ой, елки, мандраж болып отырмын ғой. Так, мына жақта көздерін салайын, көздері ақ, қара. Ой, елки. Давайте, достар. Блин. Иә, стоп, достар. Ема, мен не салып кеттім? Так, достар, біздерде бірінші этаптан өттік. Бірінші этап бізде 1 минут болды. Так, бірінші кімнен бастаймыз? Бірінші, давай, Шезидан бастайық. Бірінші Шезидан бастайық. Ема, мен Давай, шетке давай. салып тастаппын ғой. Давай, мынау не істеп тастаған? Шетке салып тастаған. Е, шетке салып тастаппын ғой сол. Так, ема, мынау кәдімгі дәу қылып салыпты, иә, орнына бұзғанға ерінген ғой мынау. Қазір бұзамын деп ше, әдейі. Мен бұзамын мынаны, мен біраздан кейін ше, қазір бұзамын. Так, мынау Шезинікіне қанша оценка бересің? Мынау 10-нан 10-ға дейінгі баллға қанша балл бересің? Мен Жалпы Хаги Вагиға ұқсап тұр ма? Аузы, аузының беті ұқсамайды енді. Жоқ, мен несі, Бірақ астының андай- бәрі ұқсап үлгермедім тұр, ғой әдемі. салып. Цвет, Үлгермедім. цветі ұқсап тұр, иә, андай несі, астырақ Бәрі сарылары ұқсап тұр ұқсап тұр, иә. Жалпы қазір көреміз. Кәдімгідей дайындалған болып тұр ғой Иә. Шези. Кеттік, менікін көрейік, менікін. Мен үлгермей қалдым. Менікі, е, менікі. Е, мынаны динамитпен жарып жіберу керек, брат. Е, мен үлгермей қалдым мына жақта қазір. Е, жақсы, жақсы. Не? Жазып кетіңдер, достар, иә. Не, өздері комментарий жазып кеттіңдер жалпы. Блин, мен басын ұмытып кеттім мен. Мына басы жоқ қой мынаның. Адам вообще. Е, мына е, бірақ мына дерзкий зат, мына не, басы күлкісі дерзкий келе жатыр екен мынаның ше. Так, білмеймін, мына жақта ше, кім жеңген? Жазып Да. кетіңдер, иә. Негізі бірінші, екінші этапта кім жеңу, кім жеңгенін анықтау қиын негізі. Бірінші этаптарда барлығы Иә, иә. аяқталмай қалады. В общем, сендер Достар, комментарийға жазып кетіңдер. Иә. Так, мен мынаның блогын ұрлап алайыншы, мына көгі, көк блогы нормально, осы блогтан салатын болдым. Аха. Всё, Давайте. болды ма? Давайте, біз екінші этапқа қарай кеттік. Мынаны Давай, сындырамыз ба? Мына сындырсаң, сындыр, мен сындырамын бірақ өзім. Так, мінекей, достар, біздер үшінші, екінші этапты бастайын деп жатырмыз. Қазір мен 3 минутқа таймерді қосамын. Жігіттер, дайынсыңдар ма? Кеттік. Иә. Давайте. Смело. Бір, екі. 3, кеттік ал. Так, таймерді қостым. Так, сарыны бірінші мына жақта аяғын дәу қылайыншы мен кішкене. Неге Так, дәу қыласың? Аяғын дәу қылғым келіп тұр. Қазір 3 минут нормально негізі, 3 минутта жалпы жақсы зат соғуға болады, по идее. Бә. Мандраж ұстайсың, е, ё-моё, мандраж ұстап Иә, қойдым. иә, иә, мандраж менде де болып жатыр сол. Менде ондай жоқ. Сен чертсың деп ше. Сен чертсың. Жарайды. Жарайды емес. Ладно. Ладно деп ше. Так, денесі кішкене мына осылай, осылай, осылай. Так, мен бір түрлі андай қанша уақыт қалды көрейінші қазір. Жоқ, көрмей ақ қояйын. Так, оған да уақыт кетіп қалады. Уақытты қарау үшін де уақыт кетіп қалады ғой. Так, робот болып қалды менікінің ше денесі. Қойш. Как будто роботтікіне ұқсап қалды. Так. А мен әлі, мен ұтылатын сияқтымын екіншісін. Қойшы. Так, ё-моё, тез болу керек. Шези саламайын деп жатқан сияқты, чё-то қатты салып кетті ғой. Соны айтамын. Өтірікші ғой ол. Алайық екен. Шези соны білдім. Ұрлама, алайық, ұрлама. Так, біздерде мына күлкісін салу кішкене қиын болып жатыр маған. Күлкісін деппін ғой, несін, аузын салу. Так. Қолын Так, салу так, қиын болып так, кетті так. Ақ, ақ. Мен андай тупить етіп Қарашы, жатырмын неше ше, минут болды? бұл блоктарды Десең, ойнайды, қарамай қал. блоктарды шатастырып жатырмын. Так, осылай. Так, ақ. Бля, не салып кеттім мен? Блин, үлгермейтін сияқтымын мен ше. О, так, пока что нормально. Мынаған осылай, осылай. О, мандраж ұстап жатырмын. Йоп. Блин, так, уақыт аз қалды, жігіттер. Тоқташы, айтпай тұршы. Айтпай тұршы деген емес, қазір не шырылдауы мүмкін. Мен дейтін, ема, мен қуып жатырмын қазір. Жестко Мен де тупить осы. етемін. Мынаны қазір бір қабаттан істеп шығу керек. Давай, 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 давай. Блин, мен қате істеп тастадым, йо! Сәл қалды, Ёлки-палки. сәл қалды қазір. Так. Давай, давай, давай. Блин, мына мен тупить етіп жатырмын. Так. Так, достар, қалай ұқсадым оны? Ебать, мынау. Вообще ұқсамайды ғой. Ема, мен. Ема, мен бетінде салған жоқ, қайтадан бетін ұмытып кетейін деп. Ема, көзім екі кетті. Көз Қорқыныш что-то. Айтпашы, көзін сала алмай жатырмын мен. Аа! Блин. Блин, достар, үлгермей қалдым мен. Давайте, жігіттер, ортаға жиналайық. Болды, болды, салма. Салма, болды, салма. Салма, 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 салма. Ема, уколдық әдемі. Салма, бергендер, бергендер, бергендер. Жігіттер, давайте бірінші шейізден бастаймыз әдеттегідей. Емать, мына. Не істейді? Денесі дәу ғой мынаның, е? Қазір жоқ. Не, негізі мынау, бля, Черстан білмеймін. салады өмірі ше, неге басқа Ұқсайды болады? ғой негізі, просто ше, не болып қалды да, ауызы дегендер. Жоқ, ұқсайды дегенде мынаны енді ұят енді. Қазір 3 минутта мынандай деген бір, хотя сен дәу қылғансың да, базар жоқ, бірақ кіші қылып әдемі соғуға да болады ғой деп өзің көп алып кетсең да. Ай, кеттік мынаны. Иә, сенікі үйрек болып жатыр ғой. Соған мен андай үйрекке ұқсап қалды. Мен Иә, қандай, иә. мен негізі ойлағанмын ғой, мынандай бірдеңе бүйтіп соғу Негізі керек деп ше. Негізі әдемі, иә, негізі әдемі былай шықса, Әдемі. әдемі Өйстіп шыққан. соқсам да болады негізі, по Бә, идее. мен басын жасай алмай қала беремін мен ше. Соғы менде ғой. Ема. Так, кеттік. Ой, ема. Ой, ойнап айтамын, өтіп күлдім. Ей, в общем, жігіттер, кім ұтып тұрғанын білетін шығарсыңдар бұл жерде, иә? Аферист. Бұл жерде әрине айқын басымдылықпен, иә, победил. В общем, біздер енді үшінші этапқа кеттік, үшінші этапқа қарай кеттік. Достар, міне біздер дейтін үшінші этапта соғайын деп жатырмыз. Так, 7 минутқа қоямын. Дайынсыңдар ғой, ә? Иә, иә. Кеттік ал. 1, 2, 3, 7 минут енді көп болады деп ойлаймын енді. 5 минутта соғып тастауға болады, по идее, деп өзіне көп аласың да. Бағанағыдай тупить етіп қалсам да. Так, в общем, мынау блоктан соғатын болдым мен. А, бұл жоқ, аяғы сары екен. Сары бетон тауып алайын. Өй, мынау жынды екен ғой. Так, мына мен салайыншы аяғын. Ойбай. Так, мынау аяғы болса. Так, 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 по-любому андай 7 минут болса да қорқып отырасың да. Жоқ. Не үшін, не үшін, не үшін ондай? Түсінбеймін. Негізі, по идее, анау Хаги Вагидің бойы ұзын болмайтын ба еді? Иә. Қарны Бойы. кішкентай болады. Бойы ұзын қылайыншы. Так, Стронг, тағы да басын салуды ұмытып кетпе. Ұмытпайсың енді осы жолы. Бірінші басынан бастап салсай. Басынан бастап салсай. Так, енді бұл жолы нормально соғамын деп ойлаймын мен енді. Бағанағыдай тупить етпесем. Кішкене андай 2D қылып па, 2D деппін ғой, кішкене 3D-ға ұқсатып сәл. Нормально қылып соғу керек. Так, қалай болып кетті мынау? Осылай. Лайк басып кетіңдер, достар. Иә, лайк басып кетіңдер айтпақшы. Мен сұрамайды екенмін ғой лайкты. Де. Давай. Рахмет. О, неше минут қалды, ё-моё, үлгере алмай жатқаным бар. Так, 2 минут қалыпты. Мен басын салып үлгермедім ғой. Так, басын салу керек маған. Так, бірінші бағанағы күлкісін салу керек. Блин, ау. Қиын болып кетті чё-то. Так, Блин, қалай істейді мынаны, бір ё-моё? қара, бір ақ, бір қара, бір ақ. Түрін көрінді менікін. Ой, ёпты. Қойшы. Сосын күлесің. Ойбай. Түрін көресің ананың, ёпты. Е, короче, осы бола береді. Ебать, мен. Так, мен, ой, мен қуып отырмын. Так, дополнительно 1 минут қосамыз. 1 минут қалды, ебать. Так, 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 Қосшы, достар, сөйтіп, достар, қосшы. достар, достар, бізде 1 минут қалды, бір ғана минут қазір. Дополнительно бір 30 секунд қосатын шығармын. 1 минутта қазір мен басын салып үлгермеймін. Сендер де үлгермейсіңдер, по идее. Так, так, так. Мен тупить етіп жатырмын. Ё-моё. Қазір. Так, осылай. Так, осылай. Күлкісін салып үлгеру керек маған, главный. Осылай, осылай. Так. Осылай. Так, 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 достар, өте қиын болып отыр маған. Білмеймін не үшін екенін. Мынаны былайынан алып тастасақ, мынаны былайынан алып тастайық. Так, так, бізде уақыт почти болып қалды, ебать. Блин, мына қалай тісін қалай жасайды, мына бір ешектің. Андай бүткіл идеялар миыма келіп жатыр, бірақ болмай жатыр ғой. Блин. Мен күлкісін по идее салдым, нормально ұқсады. Бірақ үлгермей қалатын сияқты. Ой, мынау сынып тауып жатқаным қарашы. О, болды. Так, 1 минут, 1 минут қосайық, жігіттер. Давай. Е, сөйтейік. 1 минут таймер қосам тағы да. 1 минут кетті. Достар, кешірім сұраймын, біздер просто бәріміз үлгермей жатырмық. Шейзи ғана бітті, бізде Стронг екеуміз үлгермей жатырмық. Менікі бачит, короче, бар. Иә, Шейзидің өзі де қарқ қылып соқпайды ғой. Так, ақ шерсть мен бекер таңдаған сияқтымын ше. Мақұл. Так, былайынан ақ, ақ, бір көзі қара. Так, бүйтейік. Так, көзі қара. Мына жақтары көк, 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 көк. Осылай қоршайық. Стронг, бұл тез, тез, бұл, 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 бұл. Бітейін деп Давай, қалды. Қазір бітеді уж. По идее, Блин, сындырып тастап жатырмын ғой мен істейтін заттарымды ше. По идее, Хаги Вагидің түріне ұқсап жатыр сәл-сәл. Оның бірақ мынандай несі болады екен ғой, құлағы. Аха. А, болды, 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 жеге. Ой. Давайте, болды, болды. Өшірейік. Ух. Я. Өте, мінекей, достар, біздер дейтін, в общем, 7 минуттық нені біттік, в общем, үшінші этапты біттік. Бізде бәріміздің бастарымыз көрініп тұр. Бір Шезиден бастап, келе, Стронг. Че там, Шези? Шезидің, так, Шезидің аяқтары вроде баяғы, бағанағыдай, иә, просто бетте тура бағанағы ғой мынау, просто несі, размері үлкен ғой мынау. Сен менікін қалай қарайсың да, менікін? Я, не деген семіз мынау? Нормально шыққан онікі. Так, тодан не болып кетті? Мына аяқтары қате Е. шықты. Хаги Ваги арық болмайды екен. Болды, Арық болды. болмайтын ба еді? Солай да ғой. А? Хаги Ваги арық болмайтын ба еді? Білмеймін, әйтеуір фигурный қылып бірдеңе істедім әйтеуір. По идее нормально сияқты, маған ұнап тұр деп ше өзімдікін. Давай, О, тайын мынаң қойып жібер. Е, сен мына Так. ФНАФ ұқсап қалыпты сен, прикинь, мына ФНАФта ойыншық болатын еді ғой, соны ұқсап Так. қалыпты, ема, дерзкий. Е, мынау итке ұқсап қалыпты маған. Иә. Иә, ана ФНАФ ойынды кім біледі, сол сияқты ғой, солдағы сияқты ерік шыққан. Ана көзін, короче, ана флагтар бар ғой, флаг. Иә. Сондаймен қарасай, көзін қарасайшы, қалай жасаған. Көзі әдемі Иә, болып тұр. Әдемі, әдемі, иә. Е, базар жоқ, идея мықты екен. Саған бір 15 минут беру керек қой саған. В общем, достар, бізде осындай видео болды. Қараңдар, бізде мынау Стронгтікі минимальный, әдемі шыққан, бірақ Хаги Ваги Иә, келе ма, білмеймін. Қараңдаршы, қараңдаршы, бірінші менікі үлкен да, екінші сәл кішірек ана. Иә. В общем, достар, өздерің енді бағалаңдар. Бізде, короче, бірінші ойынды бағалап кетіңдер. Бірінші ойында ешкім дұрыс салды деп ойламаймын. Екінші ойында менікі нормально болды, по идее. Ал үшінші ойын, иә, екінші ойында менікі нормально болды. Үшінші ойында енді оценка беріп кетіңдер. Мынау, мысалға, Шезидікі, мынау менікі, мынау Стронгтікі. В общем, қайсысы, кім ұтты, сол, короче, соны комментарийға жазып кетіңіздер, кімдікі сіздерге ұнады. В общем, сіздермен бірге болған мен, Окон, және де менің қасымда Орданың Шейзи. жігіттері Шейзи және Стронг. Давайте, достар.